Қайырлы күн, құрметті әріптестер, орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан баспасөз мәслихатын бастаймыз. Бүгінгі талқылайтын тақырып президенттік жастар кадр резервіне іріктеу. Алаңымыздың құрметті қонақтарымен таныстырып өтейін. Жасықбаев Дархан Медиғалиұлы, Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы. Әбіл Ерлан Қуанышұлы, Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының ректоры. Және Бекш Улан Абділқайылылы, мемлекеттік қызмет персоналын басқару ұлттық орталығының бас директоры. Құрметті спикерлер, қош келдіңіздер. Алдымен өздеріңіздің баяндамаларыңызды тыңдап өтсек, сонан соң сұрақ жауап бөліміне көшеміз. Дархан Медиғалиұлы, алғаш сөз сізге, өзіңізде, мархабат. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Бүгін сіздерге президенттік жастар кадр резервіне кезекті іріктеу мәселелер туралы ақпарат беру үшін жиналып отырмыз. Өздеріңізге мәлім, дарынды бастамашыл жаңаша ойлайтын жастарды мемлекеттік басқару ісіне тартуға бағытталған президенттік жастар кадр резервін қалыптастыру мемлекет басшысының тікелей бастамасымен қолға алынған болатын. Бұған дейін екі рет іріктеу өткізілгенін білесіздер. 2019 жылы өткізілген іріктеу бойынша резервке 300 адам, 2021 жылы 50 адам қабылданды. Резервке алынған 350 адамның 264-і мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік секторлар ұйымдарында жұмыс істейді, яғни жалпы санының 75% жұмысқа орналастырылды. Олардың ішінде 128 адам орталық мемлекеттік органдарда, 38 адам жергілікті атқарушы органдарда, 41 адам өзге де ұйымдарда қызмет атқаруда. Олардың қатарында 31 резервші саяси лауазымдарға, 6 резервші А корпусының лауазымдарына тағайындалса, 1 резервист мәжіліс парламенті және 2 резервист мәслихат депутаты болып қызмет атқаруда. Сонымен қатар іріктелген резервшілер мемлекеттік органдар жанындағы консультативтік кеңесші органдар мен қоғамдық кеңестер жұмысына да белсенді атсалысып өз үлестерін қосуда. Жалпы бүгінгі күнге дейін әртүрлі деңгейдегі лауазымдар барлық резервшілерге ұсынылып отырады. Олардың әлеуетін пайдалану мәселесі біз үшін өзектілігін жоғалтпайды. Агенттікпен бұл бағытта тиісті шаралар іске асырылуда. Биыл біз президенттік жастар кадр резервіне кезекті үшінші іріктеуді өткізуді жоспарлап отырмыз. Үшінші іріктеудің ерекшелігі мемлекеттік аппараттың салалық кадрларға қажеттілігін ескеріп, келесі бағыттар бойынша нақты мақсатты іріктеу өткізу. Инфрақұрылымды өнеркәсіптікті дамыту және сауда саясаты, агроөнеркәсіптік кешен және қоршаған ортаны қорғау, сыртқы саясат және инвестициялар, экономикалық және қаржылық саясат, цифрландыру, әлеуметтік саясат және азаматтық қоғам. Бұл ретте үміткерлермен әңгімелесу міндетті түрде салалық орталық органдардың қатысуымен өтеді. Үміткерлерге қойылатын негізгі талаптарға келер болсақ, Қазақстан Республикасының азаматтығы бар, жасы 35-тен аспаған, жоғары білімді, 5 жыл жалпы жұмыс тәжірибесі және қазақ тілін B1 деңгейінен төмен емес меңгергені болуы қажет. Іріктеу президент жарлығымен бекітілген ережелерге сәйкес 6 кезеңнен тұрады және 42-90 айлары аралығында өткізіледі. Рұқсат болса, әр кезеңге нақтырақ тоқталып өтейін. Бірінші, резервке іріктеу қатысу үшін кандидаттардың құжаттарын қабылдау 2023 жылдың 1-30 қыркүйегі аралығында арнайы сайтта онлайн режимде жүзеге асырылады. Іріктеу объективтілігін қамтамасыз ету үшін кандидаттардың деректері жеке нөмір беру арқылы жасырылады. Яғни бағалаушылар үшін үміткердің кім екендігі беймәлім болады. Кандидат қойылатын талаптарға сәйкес келген жағдайда іріктеу кезеңдеріне жіберіледі. Екінші кезең – мәтіндік және сандық ақпаратпен жұмыс істеу қабілетін бағалау. Бұл кезең үміткерлердің күрделі мәтіндік және сандық ақпаратпен жұмыс істеу қабілетін анықтауға бағытталған екі бөлек тестілеу блогынан тұрады. Әрбір тестілеудің ұзақтығы 25 минуттан аспайды. Оның нәтижесі үміткердің жеке кабинетінде қол жетімді болады. Өз кезегінде тестілеу процесі аудио-бейне фиксациямен өтеді. Өз бетінше өту шартының сақталуын қамтамасыз ету прокторинг жүйесімен қадағаланатын болады. Үшінші кезең ситуациялық тапсырмаларды шешу.
үміткерлердің таңдаған салалық бағыттарына байланысты ситуациялық тапсырмалар түріндегі нақты проблемалар шешуге деген көзқарасын бағылауға бағытталған. Аталған кезең онлайн режимде аудио-бейне жазбасымен сүйемелденіп, эссе жазу форматында жүргізіледі. Орындалған тапсырманың шешімі қызметтің тиісті бағыттары бойынша бір уақытта үш салалық сарапшымен бағаланады. Сарапшылар пулы, академиялық орта мен бизнес қауымдастық өкілдерін мемлекеттік қызметшілерді қамтиды. Төртінші кезең – құзыреттерді бағалау кезеңі. Кезең ассесмент орталығы мен құзыреттер бойынша сұхбаттан тұрады. Ассесмент орталық, яғни бағалау орталығы, президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының базасында офлайн форматта өтеді. Ол мінез-құлық индикаторлар арқылы кандидаттардың бойындағы белгіленген құзыреттерді анықтауға және бағалауға бағытталған. Кандидаттардың мінезін бағалау топтық және жеке тапсырмалардан тұрады. Жалпы құзыреттерді бағалауға кемінде 15 сертификатталған бағалаушы және 5 супервизор тартылатын болады. Құзыреттер бойынша сұхбат блогы кәсіби HR менеджерлерін тарта отырып, онлайн форматтағы жеке терең сұхбат түрінде өткізіледі. Сұхбат кандидаттарын ішкі уәждемесін және құндылық бағдарларын айқындайтын құзыреттерді анықтауға бағытталады. Бесінші кезең – сарапшылық комиссиясында кандидаттармен әңгімелесу. Бұл кезеңде ассесмент орталықтың сарапшысы комиссия мүшелеріне қатысушылардың жеке нәтижелерін ұсынады және оларға түсініктеме береді. Комиссияның құрамына белгілі қоғам өкілдері, салалық сарапшылар, мемлекеттік органдардың басшылары тартылатын болады. Комиссияның отырысының қорытындысы бойынша ұлттық комиссия отырысында қарауға ұсынылатын қатысушылардың тізімі жасалады. Алтыншы соңғы кезеңде ұлттық комиссияның отырысы өтіп, президенттік жастар кадр резервіне үздік 50 кандидат қабылданады. Ол ағымдағы жылдың 25 желтоқсанға дейін өткізіледі деп жоспарлануда. Ережеге сәйкес резервте болу мерзімі 3 жылды қамтиды. Резервке алынған адамдар заңнамада белгіленген тәртіппен мемлекеттік саяси лауазымдарға, А корпусының мемлекеттік әкімшілік лауазымына, Б корпусының басшылық лауазымдарына және Б корпусының асанаттар тобының лауазымдарына тағайындалуы мүмкін. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, іріктеудің ашықтығы мен объективтілігін қамтамасыз ету үшін кандидаттарды бағалау нәтижелері олардың жеке кабинетінде және кезең қорытындысы бойынша сайтта жарияланады. Барлық азаматтар үшін қатысушылар туралы ақпарат қол жетімді болады. Уважаемые представители средств массовой информации, еще раз хотел бы остановиться на деталях предстоящего третьего отбора в президентский молодежный кадровый резерв. Особенностью этого отбора станет проведение целевого отбора с учетом потребностей государственного аппарата отраслевых кадров по следующим направлениям. Развитие инфраструктуры, промышленности и торговая политика, агропромышленный комплекс и охрана окружающей среды, внешняя политика и инвестиции, экономическая и финансовая политика, цифровизация, социальная политика и гражданское общество. Отдельно отмечу, что собеседование с резервистами будет проходить с участием представителей отраслевых госорганов. Основные требования кандидатам включают наличие гражданства Республики Казахстан, возраст участника не старше 35 лет, наличие высшего образования, наличие 5 лет общего стажа работы, владение государственным языком не ниже уровня B1. К участию в отборе не допускаются лица, назначенные президентом, политические служащие, административно-государственные служащие корпуса А, лица, состоящие в президентском молодежном кадровом резерве. Теперь об этапах отбора. В соответствии с правилами, утвержденным указом президента, отбор будет проходить в 6 этапов и будет проведен с сентября по декабрь текущего года. Первый этап – прием документов с 1 по 30 сентября. Он будет проводиться в режиме онлайн на официальном сайте резерва. Для обеспечения объективности отбора данных кандидатов обезличиваются путем присвоения ему индивидуального номера, то есть личность кандидата для оценщика будет неизвестна. Кандидат допускается к отборочным этапам в случае соответствия предъявляемым требованиям.
Второй этап – оценка способности работать с текстовой и числовой информацией. Этот этап состоит из двух отдельных блоков – тестирование, направленных на определение способностей кандидатов работать со сложной текстовой и числовой информацией. Продолжительность каждого тестирования не более 25 минут. Результаты кандидатов будут доступны в их личном кабинете. В свою очередь, процесс тестирования проходит аудио-видеофиксацией. Соблюдение условий прохождения тестирования будет контролироваться системой прокторинга в режиме онлайн. Третий этап – решение ситуационных задач. Этот этап направлен на оценку способности кандидата решать конкретно ситуационные задачи в зависимости от выбранных ими отраслевых направлений. Этап проводится в онлайн-режиме в формате написания эссе, сопровождающего аудио-видеозаписью. Решение выполненного задания оценивается одновременно тремя отраслевыми экспертами по соответствующим направлениям деятельности. В пул экспертов входят представители академической среды и бизнес-сообщества, государственные служащие. Четвертый этап – оценка компетентности. Он состоит из ассессмент-центра и интервью по компетенциям. Ассессмент-центр пройдет в офлайн формате на базе Академии государственного управления при президенте. Он направлен на выявление и оценку компетенции кандидатов с помощью поведенческих индикаторов. Оценка кандидата состоит из групповых и индивидуальных заданий. Для оценки компетенции будут задействованы не менее 15 сертифицированных оценщиков и 5 супервизоров. Интервью по компетенциям проводится в формате индивидуального глубокого интервью в онлайн-режиме с привлечением профессиональных HR-менеджеров. Интервью направлено на выявление компетенции, определяющих внутреннюю мотивацию и ценностные ориентации кандидатов. Пятый этап – собеседование с кандидатами в экспертной комиссии. На данном этапе эксперт ассессмент-центра представляет членам комиссии персональные результаты участников и дает по ним разъяснение. Состав комиссии будет привлечение руководителей государственных органов. По итогам заседания комиссии составляется список участников, рекомендуемых к рассмотрению на заседание национальной комиссии. Шестой, последний этап. Заседание национальной комиссии. По их результатам президентский молодежный кадровый резерв будет зачислен 50 лучших кандидатов. Планируется, что он будет проведен до 25 декабря текущего года. Согласно правилам, срок пребывания в резерве составляет 3 года. Лица, зачисленные в резерв, могут быть назначены установленным законодательством порядке на политические государственные должности, на административные государственные должности корпуса А, на руководящие должности корпуса Б и на должности категории А корпуса Б. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, бүгінгі ақпарат алаңын пайдалана отырып, ел мүддесіне адал қызмет етемін деген жастарды президенттік жастар кадр резервіне іріктеуге қатысуға шақырамын. Мемлекеттік аппаратқа білімді, еңбекқор, отанға қызмет етуді өзіне парыз санайтын жастар қажет. Жастарымыздың бойындағы тасқындаған күш-жігер мен білімді ел мүддесіне қызмет етуге бағыттау, кәсіби мемлекеттік қызметшілердің жаңа легін қалыптастыру агенттіктің стратегиялық міндеттерінің бірі. Назарларыңызға рахмет. Менің баяндамам осымен тамам. Көп рахмет, Дархан Мырза. Ұлан Мырза, кезек өзіңізде. Рахмет. Президенттік жастар кадрлық резервін өткізу шеңберінде ақпараттық цифрлық платформасы жетілдірілді. Және портал резерв.gov.kz мекенжайы бойынша қол жетімді. Қазіргі уақытта бұл портал жұмыс істеп тұр. Және үміткерлерге тіркеу модулі 1-ші қыркүйектен бастап ашылатын болады. Порталда барлық қажетті ақпарат орналасқан, және жоба жайлы, талаптары, құжаттарды тіркеу және қабылдау мүмкіндігі үміткердің жеке кабинеті, онда іріктеу кезеңдерінен өту бойынша барлық қажетті ақпарат көрсетілген. Және тіркеу кезінде үміткер сенімді дербес деректерді және жеке сәйкестендіру нөмірі бар, толық аты жөні, туған жылы тағы басқа ақпараттарды енгізіп, жеке кабинеттерін толықтыруға тиіс. Іріктеу кезінде үміткерлерге мынандай деректер енгізу қажет болады. Ол өзінің білімі жайлы, қай оқу орынды бітіргені, мамандығы бойынша тағы басқа ақпараттарды толтырып,
және мемлекеттік тілді меңгергені туралы сертификат бойынша мәліметтер енгізу керек болады. Еңбек қызметі жайлы толық ақпаратты енгізу керек, қай ұйымның атауы, атқарылған лауазымы жайлы барлық толық ақпаратты осы порталға жеке кабинетіне енгізу керек болады. Қосымша жетістіктері жайлы сертификаттар болса енгізіп, порталға тіркеп, оны көрсетуге мүмкіндігі бар. Және растайтын электронды құжаттарды жүктеу кезінде барлық құжаттардың жақсы сапада болуын көз жеткізуі қажет болады. Өйткені бұл ақпаратты біз тексерген кезде жаңағы мәтіндер сандары бізге жақсы көрінетін болуы қажет. Сондай-ақ үміткерлер енгізілген деректердің дұрыстығын жауапты екенін ескеру маңызды. Әр кезеңге көшкені жайлы, тест болатыны жайлы және барлық ақпаратты проактивті түрде жаңа кандидаттар өзінің жеке кабинетінен алып тұратын болады. Тестілеу бойынша техникалық шешімдерге назар аударсақ, кезеңдер бойынша жаңағы онлайн режимде өтеді. Және тестілеу прокторинг жүйесін қолдана отырып, онлайн режимде өткенін және тестілеу қорытындысы бойынша тестілеуден өту жазбасы прокторлар барлық жаңағы бұзушылықтарды анықтау үшін зерделейтін болады. Және де прокторинг жүйесінде біз енді жасанды интеллект элементтерін енгізгенбіз және барлық бұзушылықтарды анықтап отыратын атап өткіміз келеді. Және барлық кезеңдер онлайн платформада аудио бейне жазбамен бірге жүретін болады. Тестілеу процедурасы үміткер таңдаған тілдердің бірінде жүргізілетін болады, қазақ тілінде немесе орыс тілінде. Тестілеуге қатысу үшін үміткер өзінің техникалық жабдықтарын пайдаланып, және ноутбук болсын, компьютер болсын, тұрақты интернет жылдамдығын, жұмыс істеп тұрған веб-камерасын, микрофонын бәрін тексеріп, оны нақтылау керек болады. Және сондай-ақ тестілеудің өту кезінде оның жұмысына, оның ішіндегі электр қуатының тұрақтылығы және бөгде дыбыстардың, шулардың болмауына жауап береді. Келесі процедура кезінде үміткерлерге өзімен бірге қабылдаушы, беруші электрондық құрылғыларды, оның ішінде ұялы телефондарды тағы басқа ақпарат көздерін алып кіруге тыйым салынатын болады. Процедура кезінде үміткерлерге жұмыс орнынан кетіп немесе біреумен келіссөз жүргізуге тыйым салынады. Бөлінген уақыт өткеннен кейін тестілеу автоматты түрде тоқтатылып, тест нәтижелері компьютердің мониторында көрсетілетін болады. Және іріктеудің осы кезеңінен қайта өтуге жол берілмейді. Енді кезеңдерден өту нәтижелері мен және жинаған ұпайлары үміткерлердің жеке кабинеттерінде барлық ақпарат көрсетіледі. Осы жобаны өткізу шеңберінде техникалық және консультациялық қолдау жүзеге асыратын болады. Бұл ситуациялық орталық жұмыс істейтін болады бұл жерде. Және үміткерлерден өтінімдерді, сұрақтары болса, қоңырауларды қабылдау және телефон арқылы, электрондық пошта арқылы, жива сайт арқылы жүзеге асырылатын болады, бірақ үміткерлердің өтініші өнімдері және резервке конкурстық іріктеу кезеңдері бойынша барлық толық ақпарат ұсынылатын болады. Рахмет. Көп рахмет. Құрметті әріптестер, сұрақ-жауап бөліміне көшеміз. Уважаемые коллеги, мы переходим к сессии вопрос-ответ. Я напоминаю, сегодня мы говорим об отборе президентский молодежно-кадровый резерв. Регламент вы все знаете, но я все еще раз напомню все-таки. Принимаются два вопроса по заданной теме. Если вдруг вопросы будут вне темы, я буду вынуждена перейти к следующему журналисту. Свои вопросы вне темы вы всегда можете задать в пресс-службу АДГС. Спасибо за внимание. Хабар 24, Рухани Баужанова, алғаш болып өз сауалдарын қояды, мархабат. Қайырлы күн, Дархамиди Галил. Алдыңғы жылдары, іріктеуге қатысушылар тарапынан түрлі спекуляциялық фактілер орын алған жайында ақпарат болған болатын. Осы жаңа кезеңде ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Қалай жоспарланып отыр? Рахмет, Таружан. Расымен де, біз енді осы интернет жүйесіне тәуелді болғаннан кейін, әрине ақпараттық жүйесін қауіпсіз ету біздің бірінші алғашқы міндетіміз, себебі біз әрқашанда осы жағын ойлаймыз. Биылғы біздің түгел ақпараттық жүйесі қауіпсіздік режимге қосылды. Қазір кезде сайтты толығымен өзінің жүйесін орнаттық.
сондықтан да біз тағы да мынау берілетін тесттік тапсырмалар бір-біріне қайталанбайды. Және ол кандидаттарға қайталанып келіп отырмайды. Бұның әрқайсына жеке өзіне беріліп отырады. Сонымен қатар біз қазіргі таңда осы қауіпсіздік бойынша көптеген жұмыстарды Қазақ Телеком бар, министрлікпен бірге жұмыстарды атқарып жатырмыз. Толықтай ұлана бүкәлі осы жауап берсеңіз. Аха. Енді ақпараттық қауіпсіздік мәселесі біздер үшін менде бірінші орында. Өйткені мына сұрақтардың бәрі базаға енгізілген кезде, ол сұрақтардың бәрі шифрландырылған түрде болады. Оны ешкім көре алмайды. Содан кейін мына кандидаттар тест тапсырған кезде, бұл эксперттік жаңағы сарапшылар, ол кім тапсырып атыр, кім келіп атыр, оны да көре алмайды. Осы себептен барлық қауіпсіздік және шаралары қолға алынып, қазір ол жұмысты бәрі аяқталып, порталымыз істеп тұр. Рахмет, Қазақстан ұлттық арнасы, Елдос Есенбол. Қайырлы күн. Бұған дейін қатысушылар осы мәтіндік сандық тестілеудің қиындығын айтып, және де сұрақтарға қысқа мерзімде жауап беру мүмкін емес деп шағымданған. Жалпы бұл тестілеуді қалай құрастырды, әлемдік тәжірибеде кеңінен қолданыла ма? Рахмет, расымен де қазіргі таңда біз өздеріңіз білесіздер, агенттік толыққанды HR институт болуға бағытталып жұмыстарын жасап жатыр. Соған байланысты біз әлемдік деңгейдегі барлық мынау құралдарды, HR құралдарды пайдаланамыз, яғни адами ресурстармен жұмыс жасау құралдары өте көп. Бұның бір құралдың ерекшелігі, мысалға, рекрутинг саласында кеңінен қолданылады. Яғни бұл өзімізге берілген мамандарды анықтау үшін. Сол себепті бүкіл бұл әлем бойынша үміткерлер мен қызметкерлер қазіргі бұны алтын стандарт деп атайды. Себебі бұл мәтіндік және сандықпен жұмыс жасау бірден бір бізге қатысатын үміткердің нақты жаңағы мәтіндік тестпен жұмыс жасай алуы, олардың жаңағы логикалық қорытынды жасай алуы, немесе жаңағы олардың фактілерді түсіну, ол міндетті бір математикалық шешу емес, бұл жерде нақты фактыны бірінші түсіне білу, екіншіден логикалық түрде соның шешімін айта білу. Сондықтан да кей кезде біздің үміткерлер шатасып атады, оны бір математикалық тұрғыда шығаратын есеп сияқты. Негізінде бұл оны түсіне білу керек, және оның логикалық шешімін беру керек. Біз сол арқылы есептейміз. Бұл әлемдік тәжірибедегі бар дүние, сондықтан да біз оны қазіргі таңда кіргіземіз, және алдағы уақытта бұлмен жұмыс жасаймыз. Қазіргі өзінде біз e-қызмет порталы бар, біздің үміткерлерді, мемлекеттік қызметке кіретін үміткерлерді біз сол арқылы қазір онлайн режимде 5 мемлекеттік органмен пилоттық жоба жасап жатырмыз. Сол себепті біз бұл жерде оны да кеңінен қолданып жатырмыз. Біз алдағы уақытта осы HR институт болу үшін осындай құралдарды көбірек пайдаланатын боламыз. Жақсы, рахмет. Екінші сұрағым, бұған дейін резервтен өз еркімен немесе басқа да себептермен шығып кеткендер болды ма? Жоқ, қазір кезде бізде сол 350 резервшіміз тұрақты түрде өздерінің жұмыстарын атқарып жатыр. Жаңа мен айтып кеттім, басында 264 резервшіміз орын аласты, яғни 75%. Қалған резервшілеріміз өздерінің жеке жұмыстарын атқарып жүр. Бұл жерде біз қазір кезде жарлыққа тиісті ұсыныстарды, тиісті нормаларды кіргіздік. Қазіргі таңда резервшілер егер жалпыға бірдей әдепті бұзатын болса, олар жаңағы резервтен шығарылады. Немесе жаңа қылмыстық іс қозғалып, қылмыстық істің сол нақты анықталып, ол қылмысты істі соттың шешімі шығатын болса, ол да резервтен шығады. Осындай нормаларды біз қазіргі таңда нормативті құқықтық актіге кіргізіп қойдық. Әзірге қазір бізде ондай әрекеттер болған жоқ. Жақсы, рахмет. Рахмет. Следующие два вопроса направила Светлана Пенькова, Первый канал Евразия. Известно, что на этапе оценка компетенции один из блоков – это ассессмент центра. Кто привлечен в качестве ассессоров? Тогда Герлан Хоншула займет ответственность на этот вопрос. Да, ассессмент центр – это признанный международный HR-инструмент для выявления определенных компетенций сотрудников организации. В данном случае в рамках президентского молодежного кадрового резерва будут привлечены международно сертифицированные ассессоры,
имеющие большой опыт работы. Как сейчас отметил председатель агентства, этих асессоров будет не менее 15 и не менее 5 супервизоров. Угу. Спасибо. И такой вопрос. Кто эксперты, которые будут оценивать участников на разных этапах? Я только что в своем в докладе об этом говорил. Значит, у нас будут основные эксперты, отраслевые эксперты, потом будет бизнес-сообщество и государственные служащие. Угу. Рахмет сұрағыңызға. Келесі сауалды Бақкезеттен Адай Олжа жіберіпті. Рұқсат етсеңіз оқып берсем. Резервшілердің әрі қарай кәсіби біліктілігін арттыру үшін қандай жұмыстар жүргізіледі? Біз сол 2019 жылы бірінші іріктеуді өткізіп, осы 2020 жылдан бастап, біз әр резервшілермен тікелей жұмыс жасауды бастадық. Біз мынау академия, мемлекеттік басқару академиясында жаңа формация бойынша басшыларды дайындау бағдарламалары бар. Және қосымша біздің академия жыл сайын өзінің мемлекеттік қызметшілерге бағдарламаларын ұсынып отырады. Ол кәсіби біліктілігін арттыру, немесе жаңағы ортада, қоғамда ортада жұмыс жасау, немесе өзінің жаңағы мынау біздің жаңағы сұхбат берудегі, немесе жаңағы аудиторияда өзін ұстай білуі. Осы бағыттарда бізде көптеген бағдарламалар бар. Соған байланысты біз резервшілерді соған тегін, яғни өздері соған жазылады бағдарламаларға, сол арқылы біз олардың біліктілігін ары қарай оқытып отырамыз. Егер қосымша болса. Мен қосып кетейін. Жалпы осы уақыт аралығында 76 президенттік жастар кадр резервшілері осындай қысқа мерзімді бағдарламаларды тамамдады. Ол семинар тренингтер отандық эксперттер және шетелден келген эксперттер жүргізді. Жалпы резервшілер біздің академияда төраға айтқандай тегін қалаған семинар тренингті таңдап алып оқи алады. Рахмет. Келесі сауалды Маржан Сәбет жолдады. Мемлекеттік қызметке қабылдау төменгі саттағы лауазымдардан басталады. Кадрлық резервке алынған жастар міндетті түрде мемлекеттік қызметке тұра ала ма? Оларды қандай болашақ күтеді? Әрине, біз осы жаңағы айтып отқаным сол, бізде әр мамандық бойынша бізде біліктілік талаптары бар. Ол мемлекеттік органдар өздерінің біліктілік талаптарын бекітеді. Соған сәйкес ол жерде біліміне қарай және мынау салалық бағытта жұмыс істеу, біз осы қазір көбінесе осы біліктілік талаптарын салалық бағытта жұмыс істеу және соған білімі сәйкес келетін азаматтарды қабылдап жатырмыз. Жұмысқа сол себепті қазіргі таңда да осы біздің негізгі ерекшелігіміз салалық бағытта біздің мамандарды, резервшілерді анықтау. Осыған байланысты біздің резервшілер осы резервке өткеннен кейін заңға сәйкес мынау мен айтып кеткен Б корпусының төменгі басшы лауазымына тікелей тағайындалу, немесе жаңағы А корпусқа тағайындалу бойынша құқылары бар. Ал енді жалпы біз төменгі лауазымға келетін болсақ, мемлекеттік қызметке, оны да біз биыл жастарымызға үлкен жол аштық. Ол мынау заңға қабылданды. Биылғы қазіргі таңның өзінде 67 биылғы бітірген түлектеріміз жұмысқа орналасты төменгі лауазымға. Бұл ауылдық әкімдіктер мен аудандық әкімдіктің аппаратына тестілеусіз, конкурстық, іріктеусіз, GPA-ы жоғары біздің жаңағы грантпен оқыған жастарымыз тікелей төменгі лауазымдарға тағайындала алады. Яғни конкурстық, іріктеусіз, тестілеусіз тағайындалады тікелей аудандық және ауылдық округтардың аппаратына. Сондықтан да осындай жастарға да осындай биылдан бастап мүмкіншілік беріп отырмыз біз. Рахмет жауабыңызға. Жастар кадр резервіне іріктеу қаншалықты әділ өтеді? Жастардың мүмкіндігін кім бағалайды? Енді біз мүмкіндігінше осы онлайн платформада өткізіп отырмыз. Себебі бұл қазіргі әлемдік, жаңа мен айттым, HR институттың қалыптастыру үшін бірден бір HR-дың үлкен құралы онлайн өту. Себебі жаңа айттық, біз мынау сайтқа кіргеннен кейін ол өзінің жеке кабинетін ашады. Жеке кабинетін ашып өзінің толыққанды құжаттарын жүктегеннен кейін біз ол кісіні бірден жаңағы жеке нөмірін беріп, біз оны ішкім нақты данныйларын білмейтіндей қылып қоямыз. Яғни оны бағалайтын адамдар кімнің өтіп жатқанын білмейді, тек қана оның жаңағы біліміне, біліктілігіне қарай айтады. Екіншіден,
бір адамды, бір кандидатты, үш бірдей адам сарапшы, оның жауабын үш бірдей адам үш жақтан қарайды. Олар білмейді кімді қарап отырғанын, сондықтан да олар бұл жерде әділетті болады деп біз соған әкеліп отырмыз, себебі бұл әлемдік деңгейдегі болып жатқан үлкен мүмкіншілік. Бізде осы алдағы жаңмен айтып кеткен e-қызмет порталында мемлекеттік қызметке кіруді осы онлайн қып біз пилоттық жобаны бастадық. Бұл да біздің қазіргі кезде әділетті, жақсы білікті мамандарды таңдауға көмектеседі деп отырмыз. Рахмет жауабыңызға. Бізбен бірге Zoom портал арқылы Бағдат Асылбек қосылған екен, Азаттық радиосынан. Бағдат? Здравствуйте, вы на связи, Бағдат? Добрый день. У меня первый вопрос. Поскольку сегодня тема про госслужащих, то хочется узнать ваше мнение касательно недавней новости о том, что госслужащим запретят посещать казино. По словам автора документа, представители власти не должны посещать рекламные заведения. Вот это я вас перебью. Сегодня мы говорим об отборе в президентский молодежно-кадровый резерв. Но поскольку тема относится к госслужащим, мне все-таки хочется узнать мнение. Как вы считаете, поскольку в документе, в этом законопроекте не говорится о запрете на игру, только на посещение, означает ли это, что госслужащие могут играть в онлайн-казино? Как вы сами поняли? Более подробно вам пресс-служба ответит письменно. Они у нас в зале сидят, они слышат нас. Они сегодня в течение дня вам письменно ответят. Нет, все-таки спикеры сидят в зале, и они в курсе этой ситуации, поскольку тема госслужащих, то пусть ответят. Жақсы, рахмет, Бағдат. Қысқа нұсқа болса, мен айтайын. Мен өзім жеке көзқарасым, және біздің агенттіктің көзқарасы мемлекеттік қызметшілердің казиноға баруына біз қарсылық қойып отырмыз. Ал енді арғарай бұл норманы біз кіргізіп отырық әдеп жағынан. Ал енді арғарай біз қарайтын болсақ, оны мынау біздің жемқорлық, сыбайлас жемқорлықпен айналысатын агенттік заңға байланысты қазір жұмыстарды жүргізіп жатыр. Жұмыстарды жүргізілген кезде біз сізге қосымша ақпараттарды береміз. Ал өзіңіз қалай санайсыз? Алдында жаңалық болды ғой, 300 сол шенеунік казинода 500 миллиондай ақша ұтылған. Өзіңіздің ойыңызша, шенеуніктерде 500 миллиондай осындай ақша қайдан болды? Говорим, я вынуждена перейти к следующему журналисту, если у вас нет вопросов по сегодняшней теме. Регламент я в начале пресс-конференции озвучивала. Второй вопрос тогда. Пожалуйста. Что изменилось в прошлых лет, когда были жалобы на честный отбор по трудоустройству? Люди, не прошедшие отбор, тогда жаловались на очень сложные вопросы. При этом, согласно списку трудоустроивающих, многие из тех, кто в итоге пробился на работу, имеют не только хороший карьерный бэкграунд для своих молодых лет, но и родных людей на высоких, солидных должностях, хоть и в других сферах. Повторите, пожалуйста, вопрос. Что в этом году изменилось с прошлых лет? Прошлые годы, помните, были жалобы на то, что отбор, по их словам, был нечестным. И говорилось о том, что были очень сложные вопросы. Ну, давайте, допустим, спасибо большое, Бағдат. В вашем вопросе есть несколько неточностей. Вы говорите нечестно и сложно. И что изменилось в этом отборе? Давайте попробую, что изменилось в этом отборе. А дальше, может быть... Попробую ответить на оставшуюся часть. Во-первых, в этом году будет акцент сделан на 6 направлений, 6 отраслей, на которые будут отбираться кандидаты. Второе, все резервисты будут отобраны для нужд государственного аппарата. Поэтому в экспертных комиссиях будут сидеть люди и собеседовать именно с отраслевых министерств. Будут приглашены первый руководитель таких государственных органов. Следующее изменение – это решение ситуационных задач. Формат будет тоже, он связан с тем, что были определены эти 6 направлений. Есть несколько изменений по этапам отбора, по количеству переходящих с отбора на отбор, но по этой информации у вас будет, мы можем сказать, уже в сентябре. Насчет сложности. Да, это конкурс. Конкурс должен быть сложный. Как вы знаете, в предыдущие годы у нас в первый год было 12 тысяч человек, во втором более 7 тысяч человек участвовало. И отобраться в 300 или в 50, это, конечно, было сложно. Поэтому задача для всех претендентов разная. Сложная, разные сложности. И этапы предполагают
измерения тех или иных компетенций и отсев людей, которые пока не достигают ожидаемого уровня. Спасибо. Я извиняюсь, кажется, не смог объяснить. Речь имела в виду не о том, что вопросы сложные, а люди, которые прошли, они жалуются, что вопросы сложные, при этом люди, которые в итоге прошли, они оказались, то есть у них имелись родственники на высоких солидных должностях. Вот в плане изменений, вот этот пункт здесь... отменили, что запрет на то, чтобы иметь родственников на должностях. Согласно, согласно Конституции, каждый гражданин имеет право принимать участие в таких конкурсах или в отборах. Мы в правилах также говорим, что могут принимать в конкурсе участие граждане Казахстана не старше 35 лет, имеющие на момент подачи не менее 5 лет стажа и владеющие государственным языком не ниже уровня B1. Это вот 4 основных требования. Поэтому мы считаем несправедливым отсев на уровне там, каких-то людей, сказать, что ты не можешь принимать участие, потому что ты имеешь какие-то особенности. Мы категорично... То есть, если есть родственники на высоких должностях, то нет запрета, да? Что... Каждый гражданин имеет право принимать участие в конкурсном отборе. Спасибо, Багдат. Хорошо, спасибо. Атамекен бизнес арнасы Аділжан Бердібеков. Қайырлы күн. Атамекен бизнес арнасы Аділжан Бердібеков. Менің де сұрағым бүгінгі тақырыптан тыс, сол үшін кешірім сұрайым, бірақ мемлекеттік қызметке қатысы бар болғаннан кейін сұрағым келіп тұр. Жақында Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары жемқорлыққа жол берді деген күдікке ілінді және ол кінәсін мойындады да. Бірақ ол үшін қамауға алынған жоқ. Енді мемлекет қызмет туралы заңның 60-шы бабына сәйкес облыс әкіміне қандай да бір шара қолдануға ұсыныс берілді ма? Және осы заң аясында осы уақытқа дейін қанша басшы өзінің қызметкері жасаған қылмыс үшін жауапқа тартылды? Әлжан мырза, сөзіңізді бөлейін, ереже барлығына бірдей баспасөз мәслихатынан соң қойсаңыз бұл сұрағыңыз. Тақырып аясында сұрағыңыз болса. Тақырып аясында сұрағыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Елкезет, Махан Миражан, мархабат. Қайырлы күн, Елкезет. Бірінші сұрағым, мемлекеттік лауазымға тағайындау кезінде резервшілер үшін басқа үміткерлермен салыстырғанда қандай артықшылықтар қарастырылған еді? Рахмет. Біріншіден, жаңа мен өзім баяндамамда да сұрақта да жауап беріп кеттім ғой. Резервшілерге негізгі осы бүкіл сатыдан ета кезеңден өткеннен кейін олар өзінің резервке ұлттық комиссияның шешімімен қабылданады. Қабылданғаннан кейін біздің заңға сәйкес оларға біз бос лауазымдарды ұсынатын боламыз. Келіскен жағдайда біз оларды конкурсты іріктеусіз ол тікелей тағайындалады. Ал енді басқа үміткерлермен мен енді айтатын едім, мемлекеттік қызметке кіретін басқа үміткерлер біздің мемлекеттік заңда көрсетілген және ережеде көрсеткен тәртіпке байланысты мемлекеттік қызметке қабылданып отырады. Жыл басында өңірлік кадрлық резерв туралы ақпарат берілген болатын, осы жөнінде толық айтып өтсеңіздер. Бұл жөнінде біз өзіміз тікелей қазір жұмыс жасап жатырмыз өңірлік резерв бойынша, себебі біз алдағы осы жастар кадрлық резервін жаңағы талдау жасадық. Соған байланысты бізге өңірге де кадрлардың жетіспеушілігі байқалды. Сол себепті біз өңірлік жастар резервін құру бойынша бастама бастап, қазіргі таңда барлық нормативті құқықтық актілер қабылданды. Қазіргі енді осы жастар кадрлық, президенттік жастар кадрлық резервін аяқтағаннан кейін, келесі жылдан бастап, біз осы өңірлік жастар кадрлық резервін қалыптастыру бойынша жұмысты бастаймыз. Рахмет. Рахмет. Хабар арнасынан әріптестеріміз бар ма екен? Онда кезек Дәурен мырза өзіңізде, сұрақ жоқ. Құрметті спикерлер, осымен келіп түскен сұрақтар тамам. Уақыт бөліп алаңымызға келгендеріңізге алғыс айтамын. Сіздеріңізге сәттілік тілеймін. Әріптестер, аман сау болыңыздар.